Балалар уланган асхана кожайыны Астанадагы 3 мектепке кызмет этип келген. Тексеру жумыстарына байланысты бул билим ушактарының асханасы жедел жабылды. Эстеріңізде сала кетейік, бұдан бұрын Астанадағы нөмірі 3-ші мектеп гимназиясының 9 оқушысы тамақтан уланған еді. Ең сұрақсы, асхана есінде санитарлық рұқсаттама құжаты болмай шыққан. Ал мамандар бұл бұлыққа білім басқармасы мен мектеп әкімшілігі жауапты деген болатын. Бірақ басқармадағылар асхана қожайының құжатын мектеп директоры тексеру керек деп отыр. Қазір біз сестан дәлдеме алып, көрейік негізінде мектепке кіргенде, соның бәрін жаңағы мектеп директор қарау керек. Мен ойлайым, ондай оқыға бізде өше болған емес. Қазір көріп, біздер бәрін қазір сест қарап отыр ғой. Сонтан қортынды шыққаннан кейін, біздер уже бәрін қолданамыз, жаға қолданамыз.